Бауыржан Бөгенбайдың сюжетінен көрейік. Бұл Ан-2 жеңіл жолаушы ұшағы. Ел ішінде көбіне кукурузник атауымен танымал. Әлемде 60 жылдан артық уақыт бойы өндіріліп келе жатқан жалғыз ұшақ ретінде Гиннес рекордтар кітабына енген. Ал биыл осы бір әуе көлігінің көкке көтерілгеніне 74 жыл. Ол өзге ұшақтарға қарағанда кез келген жерге оңай қона алатындығымен ерекшеленеді. Сонысымен де кезінде аса сұранысқа ие болған. Ан-2 самолет. Это самолет, который эксплуатируется гражданами. Бұл ұшақ азаматтық авиацияда 1948 жылдан бері қолданыста бар. Десе де ол 1947 жылы алғаш рет сынақтан өткен болатын. Осы уақыт аралығында бұл әуе көлігі өзінің қауіпсіздігімен адамдардың сеніміне кіре алды десем артық айтқандығым емес. Жылдамдығы орта есеппен сағатына 160 шақырым, ал ұшу биіктігі 3500 метрге дейін жетеді. Статусы у него, у этого самолета, назначение. Ан-2 кезінде КСРО-да Польшада құрастырылған. Ұшақтың бұл түрінің 18 мыңнан аса данасы шығарылып, 26 мемлекетте қолданысқа енген. Айта кетсек, Ан-3 ұшағы шығарылғанға дейін бұл әлемдегі ең үлкен бір моторлы биплан саналған. Ұшақты ыңғайлы ете түсетіні оның қарапайым конструкциясы. Тіпті қысқа қашықтықтардың өзінде жылдамдығын тез арттырып, әуеге көтеріле алады. Сағатына 40 шақырым жылдамдықпен де еш ауытқусыз басқаруға болады екен. Салыстырмалы түрде айтсақ, өзге осы секілді ұшақтардың жылдамдығын сағатына 80 шақырымға дейін азайтқанның өзінде оларды көкте ұстап тұру мүмкін емес көрінеді. Бұл любой жерде отыра алады. Қонуға жеңіл болған. Сонымен ол қарамайды, бұған не керек жоқ, асфальт керек жоқ, спецподготовка керек жоқ. Любой жерге келіп, любой жерден қонады, любой жерге келіп ұшып кетеді. Соның бір несі бар, күшті жағы. Ұшақтың өзінің салмағы 3700 келі. Ал бірақ өзінің бортына тағы кісі ала алады, жүгіре алады, тағы 2 тонна қосуға болады. Ан-2-нің бортына 2 ұшқыштан бөлек тағы 12 адам сияды. Бұл ұшақты қазір кейбір елдер штурвал шабандоздарын әзірлеуге, көк қырандарын тәжірибеден өткізуге пайдаланып жүр. Сенесіз бе, басқару жүйесінің оңайлығы сондай. Хе-Иде есімді 5 жастағы қытайлық бүлдіршін дәл осындай ұшақ түрімен 35 минут Пекин аспанында самғаған екен. Осылайша ол әлемдегі ең жас ұшқыш атанып, рекордтар кітабына енген.